Sunkar Talim Bağı jumıs istegen 20 jıldın içinde 500'den astam her türlü jırtkış kustardı ösürüp, erkindikke jibergen. Al öz betimen tamağın tau büjeuge bağlıp jatkan bürküttün mına balapandarı 2 aydan soñ bostandıkka jiberilmek. Өткен жылдың күзінен бастап 4 балапан бағдарлама арқылы еркін өмірге дайындалу үстінде. Қазір құстар үшін адаптациялық процестер жүргізіліп жатыр. Жақын арада бұл құстарды еркіндікке жібереміз. Бостандықта да бақылауымызды жалғастыра береміз. Зоолог мамандардың зерттеуінше еліміздің оңтүстік және шығыс аймақтарында небәрі 650 жүп бүркіт қалған. Бүркіттер көбінесе даладағы жоғарғы вольтты электр сымдарына соғылып мертіксе, азық қорының азаюы, өрт және туристердің табиғатты аямауы да бүркіттердің санын кемуіне әсерін тигізуде. Аңшылыққа шығатындар да қыранның қырылуына басты себептердің бірі. Бүркіттің бағасы сұңқар секілді қымбат болмағанмен, ермек үшін аңшылыққа шыққандар көзіне көрінген жабайы құстарды қыра беретін көрінеді. Это наше национальное достояние. Поэтому отношение к беркуту должно быть, конечно, особое. Ол еліміздің мақтанышы, Қазақстанның символы, бүркіт табиғаттың тепе-теңдігін сақтауда маңызды. Оның сұлулығы, талғампаздығы мен күш-жігері бізді қайран қалдырады. Сондықтан бүркітке деген көзқарас ерекше болу керек. Бүркіттерді бақылаусыз қалдыру оның азаюына, жойылуына қауіпті. Көкте қалықтаған қырандардың санын көбейту мақсатында өз үлесіңді қос табиғат сақта жобасының бірінші кезеңі аяқталып, биылғы жаз маусымында бүркіттің бірнеше балапаны жабайы табиғат аясында ұшырылған. Бүркіттің бір балапаны өз бетімен күнін көруге қолдан дайындау үшін кемі 3 жыл керек болса, ұядағы балапанын бүркіт 2 айда ұшырады екен. Никогда еще в республике не проводился такой проект. Мұндай ауқымды жоба республика көлемінде бірінші рет өткізіліп отыр. Оған мемлекеттік институт пен екі жеке меншік ұйым қатысты. Жобаның мақсаты жыртқыш құстарды жоймай, олардың табиғатта өз бетімен көбеюіне, сонымен қатар арнайы орындарда қолымен бауылып өсуіне мүмкіндік жасау. Шараны ұйымдастырушылар жоба келесі жылда жалғасын табады деп отыр. Қырандарды жойылу жолындағы мәселені шешу мақсатында ұйымдастырылған жобаның бірінші кезеңін демеушілер 9 миллион теңгеден астам ақша бөлген. Бауыржан Жақсымбет, Әмірболат Құсайынұлы, Жәнібек Беймағанбетов, Алматы телеарнасы.